жүз жаңалықтарына кезек берсек облыс аумағында мыңнан астам киікті атып мүйіздерін заңсыз өткізбек болған қылмыстық топ құрықталды ұлттық қауіпсіздік комитеті облыстық департаментінің қызметкерлері киікті қынадай қырған қаскөйлерді арнайы операция кезінде анықтаған белгілі болғандай ұйымдасқан қылмыстық топ 1174 бір киікті өлтіріп мүйіздерін шекара асырмақ болған алайда браконерлер ұсталып жалпы салмағы жарты тонна болатын 2347 дана мүйіз тәркіленді мемлекетке келтірілген шығын көлемі 5 миллиард теңге қазіргі уақытта күдіктілер қамауға алынып қылмыстық кодекстің үш жүз қырық тоғызыншы бабы үшінші бөлігінің екінші тармағы бойынша іс қозғалып сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде